жалпы енді бізді халық спортшы ретінде таниды. Әрбір қазақтың жігіті өзіне ауылына деген қызығушылығы, өзіне деген жанашырлығы болса, алты материктің тек қана Австралияда болған жоқпын. Мықты өзінің жұмысын білу керек. Тасавершен сапар керек деп ойлаймын. Туризм біздің ауданға, біздің ауылға туризм дамыту мақсатында кіммен жолықсам болды, карьера не болды? Осында 5 клемпинг және 1 ресепшн, шұқыршы ресепшніміз бар. Елге келгеннен кейін ойымды басқа нәрсеге бөлу керек болды мен. Қазақи патриоттық, намысты, еліне сағынышты, өзінің салт-дәстүрін ұмытпайтындай, қабылай айтқанда жігіт болу керек қой. Атқа міну, садақ ату, спорттық карьерамдағы жоспарлар әлі алда. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар, құрметті қазақ елі. Жалпы Түркістан облысы, Төле би ауданы, Таулы бөктер, Бүргілік шатқалында, Бүргілік ауылды мекенде отырмыз. Өзім туып өскен жерім, кіндік таным тамып, осы жерде тауларда талай мал бағып, талай алма теріп, осы жерде ауасын былай айтқанда жұтып, тамағын жеп өскен жігіттің біріміз. Осы жерден барлық елдің геолокациясы дейді ғой, барлық мемлекеттерге барып, қайтып ауылға келіп, ауылдың атмосферасымен өмір сүріп жатырмыз. Жалпы енді бізді халық спортшы ретінде таниды. Жалпы спортшымыз, өзімнің салам спорт саласы. Жалпы бірақ спорттан да бөлек мен өзім хобби ретінде өзімнің энергиямды басқа да направлениеге қолданғым келді. Соның іші бірден бір бірегейі болып. Туризм біздің ауданға, біздің ауылға туризм дамыту мақсатында осындай кемпингтер, глэмпингтер, демалыс аймақтары, туризмді өлке тану, таулы өлкелерді қарау, өзіміздің гостепримечательность дейді, біздің өзіміздің табиғатымызды тамашалап көру үшін осындай мақсатта, осындай жоспарда істеп жатқан еңбектеріміз бар жалпы айтқанда. Қазіргі стадия дейді ғой, қазіргі этап, біздің этап глэмпингтің этапында өзіміздің былай айтқанда 85-90%-тық стадияда тұрмыз. Енді бизнесте бастамасынан бұрын ары қарай бизнес жоспарлар бойынша біз 4 айдың ішінде көлемінде осындай мақсатқа жеттік. Осы Алматы қаласындағы Дастан деген бауырымыз қазақ глэмпинг деген ашқан туризм дамытқан жігітім бауырымыз бар. Сол бауырымыз келіп осындай өлкемізде, ауылымызда осындай глэмпингтер соғып екеуміз осындай бизнес проект бастағанбыз. Аллаға шүкір осындай 5 глэмпинг және 1 ресепшн, шұқыршы ресепшніміз бар. Былай айтқанда қаладан теңіз деңгейінен 1650 метр биіктікте тұрмыз қазір таңда. Жалпы біз бизнес жоспарды жоспарлаған кезде глэмпинг деген кемпинг қой, былай айтқанда таулы өлкелермен палаткіде таза ауада демалу. Содан бұрын біздің қазақи нақышта, қазақ салт-дәстүрді сақтай отыра атқа міну, садақ ату, мынау өзіміздің тауымызды маршрут дейді ғой, сол тауымызға дейінгі лагерь, кішкентай жастарға арналған және үлкендерге арналған лагерь ашып, соған маршрут сызып, мынаның ар шетінде водопадымыз бар және сусынген деген бау секілді, Алматыдағы Большой Алматинский озеро секілді таудың ар шетінде сусынген деген көліміз бар. Соны көруге маршрут сызамыз, соған дейін группа жұмыс істейді, соған барамыз. Сосын осы жергілікті жерде әр талымызды, әр шөбімізді және кикоту деген қымызға қосатын шөбіміз бар. Мысалы жалпы 10 түрлі шөптеріміз бар мықты. Ол шөптерді дәрілік мақсатта, емдік мақсатта және иммунитетті күшейту үшін қолданамыз. Содан да бөлек бөрдің ауасы және суы мықты. Бөрде бізде жергілікті жерде Бүргілік санаториясы бар және спортивная база, спорттық базамыз, бәйшек спортивная базамыз бар. Өйткені 2000 жылы Сидней олимпиадасына осы бәйшек спорт базасында спортшыларымыз дайындалған. Ол бекерден бекер емес деп ойлаймын. Бекзат Сатархан, Мұхтархан Ділләбеков секілді олимпиада жүлдегерлері, олимпийский чемпиондар осы жерде тас лақтырып, тау тастарда жүріп, еңбек етіп олимпиаданы алып жатырды. Сондай мақсатта біздің мақсат спорттық іс-шараларды ұйымдастыру, және де қоғамдық жұмыстарда ішіндегі лагерьлер, өлке тану, табиғатымызды тамашалау, және де емдік қасиеттермен және қымыз, шөбі, ауасы, суын пайдалану. Және де өзіміздің шетелдегі қонақтарымызға, басқа да қонақтарымызға біздің өлкені көрсету, былай айтқанда туризмді біздің өлкемізді көрсету мақсатында. Біздегі территориямызда жалпы площадкада ол жерде кішкентай көлшігіміз бар, соның ішінде балықтар бар. Былай айтқанда форель дейді, форель.
Форель балығы, оның несі керемет, оның таулы суларда, осындай таза ауада өсетін балықтың бірі, таза нақыштағы балық. Соның ішінде мына площадкада біз тағы да ат қоямыз, жылқылар, жергілікті аттар дейді ғой, біздің тауды жаяу жүріп шаршайтын адамдарға атқа мініп, жаңағыда біздің тауымызды тамашалауға болады. Оған біз маршрут қоямыз, жолымызды. Бұйырса сонда ниеттеміз енді. Былай қазіргі ұлттық паркпен ақылдаса отырып, соны дамытамыз деген ойдамыз. Осы жерде площадкада тағы да үлкен бассейн арнасы болады. Сосын жаңағыдай сақсы баня дейді ғой жаңа. Бізде ғұн сақ кезінде ата-бабаларымыз шомылған банясы болады ашетте. Соған қазір жұмыс жасап жатырмыз. Мына ар жағында площадкада кішігірім банкетный зал ұйымдастыруға болады, туған күндер, туған күн кештер ұйымдастыруға болады. Сосын жаңағы құстар, әртүрлі құстар болады бұл жерде. Жаңа павлин дейді, жаңа бөдене дейді. Сосын жаңа өзіміздің кішкентай ғана неміз бар, атымыз бар, пони аттарымыз бар, пони аттарымызды қойып. Сол кішкентай бала шағаларды мінгізіп, ерді мықты ұстауға жігіттерді үйретеміз, былай айтқанда қаладан келген балаларға. Құдай қаласа. Неге глэмпинг? Енді шыны керек шетелдерде көп боламыз. Шетелдерде жүрген кезде көзіміз ашық, көп нәрселерді көреміз. Неге Америка, неге Таиланд, неге Дагестан, немесе Европа елдерінде секілді біздің өлкемізді, ауылымызды дамытпасқа? Әрбір қазақтың жігіті өзіне ауылына деген қызығушылығы, өзіне деген жанашырлығы болса, өз елінің топырағында, өз елінің жерінде инвестиция дейді ол, ақшасын өзіне салып, өзіміздің халықтың болашағы өсіп жатқан жасөспірімдердің көзін ашу. Неге глэмпинг? Глэмпинг былай айтқанда, менің ойымша ол біздің жалпы қазақтың киіз үйі, юрта, наша юрта. Біздің қазақтың киіз үйін Европада алып, соны европейский вариантта соны нақыштап, соны дамытып, глэмпинг деп ашқан деп ойлаймын. Жалпы домалақтау келген қары қазақтың үйіне келеді. Соның ішіне кірсеңіз, жаңа ішінде бөлмесі, суы, жаңағыдай жататын бөлмелері, кухнясы, асханасы барлығы бар, телевизор условиясының бәрі бар. Бірақ та біздің қазақтың домалақ шаңырағындағы қар үй соған ұқсайды. Сол секілді біздің Түркістан облысында бұл нәрсе жоқ болғаннан кейін жаңа нақышта, жаңа направленияда өзіміздің қазақтың киіз үйіне ұқсас болғандықтан осындай глэмпинг қып ашып көрдік. Аллаға шүкір ашып жатырмыз, халықтар үйреніп жатыр. Енді қазір қарап, тамсанып, қандай үйлер деп келіп көріп жатыр. Бұдан да тоқтап қалмаймыз, ары қарай үлкен проекттер бар. Басқаша да эко дейді ғой, табиғи, экологический, таза өнім секілді. Экологический осында бір үйшіктер, домиктер немесе жаңа басқа да нақышта бір заттар саламыз ғимараттар бұйырса. Оған біздің геолокациямыз келеді. Өткен артыңызда көріп отқандай тауымыз бар, орманымыз бар, суымыз бар, сосын ауамыз таза. Аллаға шүкір, сондай ниетте, сондай іс жоспарда арғай дамимыз деген ойдамыз. Енді шетелде көп болдық, дұрыс айтасың. Енді материк, алты материктің тек қана Австралияда болған жоқпын, Сиднейде. Басқа мемлекеттің бәрінде болдық, аллаға шүкір етім. Әкемді өзім моряк болғаннан кейін кезінде, тынық мұхитында служба еткеннен кейін кезінде альбомды көрсететін бізге, мынау мемлекеттерде болдым деп. Соның артысы ниет қой енді. Спортта жүріп, осы спорттың арқасында осындай нәрсені көріп жатырмыз. Оған шүкір едім. Бірақ та жаңа айтып отырмын ғой, шетелде көп болдық. Америка болсын, Европа болсын, Африка болсын, Средний Азия болсын. Қараймыз, тамсанамыз. Неге біздің қазақ мемлекетіндегі байбатшалар шетелге ақша салады, сойқы барып демалады, сойқы барып көргісі келеді? Неге өзіміз мемлекетке осындай туризмді, осындай шараларды, осындай үлкен бір ауқымды нәрселерді дамытпасқа да? Неге өз мемлекетімізді, өзіміздің ақшамызды өшірге салмасқа деген ой ғой енді. Енді ол әрқайсының көзқарасы әртүрлі, бірақ та ауылға деген сағыныш, елге деген не дейді ана намыс қой енді былай айтқанда. Сол секілді мен бауыржан Оспанов ағамызды да көріп жүремін, жыландыға лепсіге барып өзін ауылын қалай дамытып жатыр. Жақсылы үшкемпіров секілді ағаларымыз қалай өзінің ауылын дамытып үлесін қосып жатыр. Сол секілді сондай біртуар жігіттер бар, сол секілді әйтеуір сөйтіп дамысақ деген ойымыз бар. Көбісі сұрайды жалпы келген адамдарды, бұл жаққа келіп жатқан жол, келіп жатқан инфрақұрылым, светі бар, суы бар, газы бар деген секілді өкімет тарапынан қандай көмектер болып жатыр деп.
Шыны керек о туризм мынау таудың арғы бетіне қарасаңыздар, арғы бетінде Өзбекстан границасы, шекарасы. Оның арғы бетінде Шаруақ деген елді мекен бар. Қазақтардың тұрған жері, оның негізі жалпы Шаруақ. Ташкенттің жанында. Со Шаруаққа барып қайттым, көрдім, о жақтың қалай дамып жатқанын көрдім. Өткені маған қызық болды. Таудың мынау беті мен арғы беті. Оларға деген үкіметке, оларға деген жәрдемдер үкімет тарапынан немесе республика бойынша қалай жәрдем беріп жатқанын көріп, жолдардың өзі қалай идеально істелінген, былай айтқанда дамып кеткен өзіміздің өзбек ағайындарымыз, көршілес мемлекетіміз дамыған. Сол секілді өзіміздің ауылымызда солай дамыса деген ниетіміз ғой. Енді соны көзі ояу, көкірегі ояу, көзі ашық адамдар болса, өзінің еліне деген жанашырлығы болса, мен ойымша көмек береді деген ойдамын да. Енді былай үкімет тарапынан, ал жалпы осы күнге дейінгі істелініп жатқан жұмысымыз, Аллаға шүкір, өзіміз былай айтқанда білектің күшімен, бір жұдырықтың күшімен әйтеуір жәрменді дамытып келе жатырмыз. Өзім осындай светін алып келіп, суын алып келіп, жолын жәрмендеп әкеліп жатырып, сондай бір адам былай айтқанда қолынан көмірсе келе бермейді, бірақ та жәрмен дамып жатырқ, енді әйтеуір дамытып жатырқ былай айтқанда өзіміздің ауылдың туризмді. Егер сізде мүмкіндік болса, егер сіз мысалы туризм министр болсаңыз, қандай нәрсе өзгертер едіңіз? Не қосар едіңіз біздің елімізге? Шетелдегі опытыңыз бар ғой. Енді министр деп министр болуды қаламай қояйын, өйткені қазіргі уақытта ондай қоғамдық жұмыстарға белсене депутаттыққа или министрлікке, әкімшілікке ондай нәрсеге қатты талпынған емеспін. Бірақ та көп нәрсе өзгертуге болады, енді білмеймін, енді өйткені ол қоғамдық мүшеде сол ортада араласпағаннан кейін маған көп нәрсе белгісіз. Бірақ та өз тарапынан кәсіпкер ретінде, кәсіпкер емес, спортшы ретінде бірінші маркетинг дейді ғой, жаңағы келген туристерге, келген шет жақта қонақтарға осындай еліміз барына, осындай еліміз осындай дамып жатқанына, сол келген қонақтарға біз осындай қып шетелдегідей соған услуга істей алатынымызға менің көзім жетеді. Өйткені жай жай дамып жатыр, адамдардың көзі ояу, көкірегі ояу, жәймен көздері ашылып жатыр деп ойлаймын. Бәрі әсте әсте болады, бірақ та менің ойымша осындай жас өсіп жатқан кәсіпкерлер, өсіп жатқан спортшылар немесе өсіп жатқан мамандарға мемлекет тарапынан көмек болып жатып, соларға қолдап, солардың идеяларымен бөлісіп, соларға бағыт бағдар беріп, немесе моральдық, материалдық жігер, мотивация берген өзі жеткілікті деп ойлаймын. Өйткені қанша бізде мамандар бар, шетелде де қанша көреміз қазақтың жігіттерін, елге қайтқысы келмейді, елге келсем мынандай жағдайлар деп сол үшін келгісі де келмейтіндер бар. Неге мен 7 жыл көлемі Америка Құрама Штаттарына барып келіп жүрмін? Елге деген сағыныш, патриоттық сана сезім, соған ғана ауылға келіп, ауылдың былай айтқанда түкпілікті, жергілікті жақсы өспірімдерді, жергілікті елдің көзін ашу мақсатында, туризм дамыту мақсатында жүрген ойымыз ғой енді. Бірақ енді әсте-әсте бәрі болады деп ойлаймын. Ең басты проблема, енді проблема деп айта берсең көп қой, бірақ енді ең басты проблема істі бастау ғой адамның негізі. Жалпы адам бастамас бұрын көп идеяларға туындайды ғой, қашан бастаймын, ол қалай болады, итог қорытындысы қандай болады деген секілді. Менің ойымша өзім спортшы болғаннан кейін маған істі бастамастан бұрын неден тойдың болатынын болар сызық дегендей, бастағанға дейінгі ойлардың бәрі сол проблемаға дей болды. Өйткені светті қалай әкелемін, жолды қалай әкелемін, инфрақұрылымды қалай әкелемін, оның канализациясы бар, бұны қалай тексетемін, геолокация бойынша қалай болады екен деген ойлар болды. Бірақ Аллаға шүкір, 4-5 айдың көлемінде осындай жұмыстар істеліп жатыр. Әлде де тоқтамаймыз, бұйырса жаймен қимылдап істете береміз. Біздің менталитетімізге, біздің жергілікті халыққа деген ыңғайы өте орасан зор. Өйткені біздің аудиториямыз основной осы Түркістан облысы, Шымкент қаласы и Төле би ауданына шет жақтан келем деген қонақтарға есігіміз ашық. Алматы, Астана немесе шет жақтан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келем дегендерге. Енді әр таудың өз кереметі бар. Біздің де тауымыздың бірі әдемілігіміз бар. Өйткені тау тастармен араласқан долана, шырша, әртүрлі өсімдіктен кем келген, соны біз көрсетуге дайынбыз Аллаға. Бүргілік деген жерді барлығы біледі. Осы қала, Шымкент қаласының көптеген адамдары осы
Бала айтқанда 80%, 70% осы бүргілікте, қасқасуда, осы таусамалды осы өлкелерде демалады. Бала айтқанда, қазір біздің геолокациямыз бүргіліктің ең жоғары жағында, бала айтқанда, мынау Бәйшек спортивный базамыздың жанында орналасқан. Бөрде мынау Instagram парақшасына немесе Booking-те или немесе Pinterest-те адрестеріміз жазылады. Со Instagram желісінде Сұңқар Глэмпинг деп, соның астында номерлері, администратордың аты жөні немесе данныйларын бәрі жазылады. Содан көріп, геолокацияны байқап, зона біле аласыздар. Әдем болады деген ойдам, жалпы қыста керемет болды, бұл пейзаж, күзде әр мезгілдің өз бір кереметтері бар. Бұл айтқанда соны тамашалауға, таза ауа жұтуға, миды тынықтыруға және де ары қарай басқа жаңа бір бақытты дамуға үлес қосылатын нәрсе деп ойлаймын. Алға. Енді жаңа айттым ғой, 4 ай көлемі болды осындай іс-шараны істеп отқанымызға. Майамиден келіп, соңғы бойымда мен Майамиде Флорида өткіздім, Eagles MMA организациясында. Өкінішке орай кішігірімен травмамен, аяқтың травмасымен бойдан екінші раундта симат еткен болатын, былай айтқанда ұтылып қайтқан болатынбыз елге. Сонда бір нақышта бір травмамен ұтылғаннан кейін, конечно, неприятно, да, елге қайту. Сол елге келгеннен кейін ойымды басқа нәрсеге бөлу керек болды мен. Былай айтқанда көп сөздер возникает еді, сұрақтар көп, не үшін, қалай, неліктен деген секілді. Кіммен жолықсам болды, карьера не болды, ұтылып қалдым ғой, не үшін ондай деген сұрақтар көп болғаннан кейін мен ойымды осы ауылға, табиғатқа, тауға, осындай іс-шараға немесе стройкаға, құрылысқа бөлім келді. Өйткені адам өз-өзін бір қалған кезде өз-өзін жеп қояды ғой. Неге ондай болып жатыр, неге ондай прогресс жоқ, неге өзгерістер жоқ деген секілді. Мен мойымша Аллаға шүкір етемін, өйткені 4 ай көлемі, 5 ай көлемінде осындай құрылыспен айналысып, өзім энергиямды, ойымды осыған бөліп, былай айтқанда спорттан на ровном месте былай туризмге құрылысқа ауысып кеттік қой, былай айтқанда енді спортшылардың көбісі құрылыспен болсын, не қандай іс-шаралармен болсын, немесе қоғамдық жұмыспен айналысса, ол примерно 90% 100% оны до совершенства дейді, соған дейін апарады деген ойдам. Өйткені оларда спортта тек еңбек және еңбек қой, енді басқа направление жоқ, спортта тек қана тер төгу керек. То же самое бизнесте де сондай деп ойлаймын, бизнесте де тоже сондай даму керек. Еңбек және еңбек, даму керек, ішінесіден ұялмау керек, намыстанбау керек істеп жатқан жұмысыңа. Сол кезде прогресс болады деп ойлаймын, өйткені нәтиже болады. Адам өзінің істеп жатқан жұмысына, іс-шарасына намыстанып, неге олай через не могу, через не то істесе, мен онша дамымайды ол. Өйткені ол для вид, былай айтқанда алай, әшін былай маска ретінде да, әшін былай теледидарға, телевидениеге деген сияқты болып қалады да. Сол секілді спортта сондай. Спортта тек еңбек ету керек, залдың ішінде болу керек. Бірен сараң ғана былай көрінбесе, мына Хабибтің әкесі айтады ғой, не на камеру надо работать, а чисто өзін чисто результатқа жұмыс істеу керек деген секілді ғой. Қазір молодежь жастардың бәрі камера жұмыс істейтін болып кеткен ғой қазір. Шоу, экшн, пиар, ажиотаж болып кетті. Қазір сол нәрсе спортта көп көңіл бөліп кетті да, соған мен кішігірім ішім қанжылады, кішігірім былай ондай да приветствие етпеймін, бірақ та популярны болу керек, бірақ та параллельно соны даму керек та, мықты өзінің жұмысыңды білу керек, до совершенства апару керек деп ойлаймын. Қазақи патриоттық, намысты, еліне сағынышты, өзінің салт дәстүрінді ұмытпайтындай былай айтқанда жігіт болу керек қой. Сол секілді жастарға да соны айтамын. Жоспар, былай айтқанда мен айттым, өзім салам, жұмысым спорт саласы. Спортта жүргеннен кейін, елдің алдында жүргеннен кейін көбісі күтеді, қарайды, бақылайды, уайымдайды. Неге жоқ болып кеттің, неге бұндай, неге бизнеске кетіп қалдың ба деген әртүрлі сұрақтар болады. Енді былай айтқанда спорттан да бөлек параллельно дейді ғой, былай тұспа тұс мен басқа да іс-шараларды алып жүремін. Оның бірі осы мына кішігірім кәсібіміз ғой, былай айтқанда осы кәсіпті ары қарай дамытып, ертең былай өзімізге деген азығымыз ғой. Енді өзім жанұялы болғаннан кейін, үлкен семьялы жанұялы болғаннан кейін осылай даму керек бізге, оған да уақыт керек, оған да энергия керек. Ал көбінесе спорттық шараларды біз көрсете береміз халыққа, спорттағы нәрселерді көрсетеміз, ал одан тыс бөлек кетіп қалып мынандай шараларды көрсетсек, олар дұрыс түсінбей қалуы мүмкін, ел жұрттың бәрі спортты қойып басқа шараларға кетіп қалды ма деген секілді. Бірақ та осыны қатарлас алып жүргеннен кейін барлығына уақыт таба алмаймыз, уақыт тапшы болады.
Бірақ та жаймен-жаймен осының бәріне үлгерсек деген ойдамыз. Бірақ жоспарлар бізде осы спорттық карьерамдағы жоспарлар әлі алда. Осы 4 ай көлемі болды. Мен Ақштан, Америкадан, Майамиден келген. Ары қарай осы Ақш Құрама Штаттарына дамып, ары қарай кетіп, сол жақта оқу-жаттығу жиындарды өткізіп, осы былай айтқанда қазіргі менің маршрутым Майамимен Бүргілік, Бүргілікпен Майами болып қалды ғой. Неге? Өйткені ауылға келіп, ауыл тауларда таза ауа жұтып, былай айтқанда іштегі энергиямның бәрін осы таудағы энергиялардың бәрін осы жерден алып, физически, морально дейді ғой, былай айтқанда демалып, ары қарай уже сол іс шараға, спорттық нелерге, жаттығуларға кірісу керек. Иә, жалпы Қуан бауырым бізді арнайы іздеп келіп, осы Англиядан, шет жақтан келіп, бізге арман қайда жүр, арманның алдына барайын, соны түсірейін деген рахмет саған осындай уайым деп осы жерге келіп, менің кәсібімді көріп, не істеп жатсың, қай жақта жүрсің деген уайым деп жүргеніне рахмет. Бірақ та жалпы шетелдегі қазақтарды түсіріп, соны уайым деп жүреді екенсің, саған рахмет. Былай айтқанда шетелдегі қазақтардың елге деген сағынышы бөлек қой. Өйткені шетелде көп боламыз, елге деген құрмет, сағыныш бөлек болады. Елде жүріп деп айқайлайтын көп жігіттерге түсінбеймін мен. Елде жүріп алады да әр нәрсені өту керек, бүйту керек деген адамдар да көп қазір. Шетелде жүр, қазақты доказать, елдің қандай екенін көрсет, сол кезде басқа мағынада сөйлесеміз дегендей ғой. Енді осы Қуан ТВ-ні көріп, шетелдің қазақтарының қалай дамып жатқанын, қандастарының қандай уровеньде жүргендерін соған қарап, бір көп өзі өсіп жатқан жасөспірімдер соған мотивация алады, жігер алады. Біздің қазақтар осылай дамып жатыр екен, өсіп жатыр екен. Біріңді қазақ, біріңді дос көрмесең, сын бәрі бос деген секілді. И туризм бойынша жаңағы спорт және туризм дейді ғой, жаңағы таудан таубалас тауға қарап өседі дейді. Мені жалпы шынықтыратын, маған мотивация беретін осы тау. Аллаға шүкір, елге деген сағыныш, тау тастар, демалып, ойымды бөліктеп, елден, қаланың іштегі кекілжін әңгіме өсектен арылу үшін мен тауға кетемін. Таудағы нәрселерді сол секілді келіп, осы тұспа тұс тауды қалай дамып жатқанын, табиғаттың қалай өсіп жатқанын көріп, жасөспірімдерге бала шағасына көрсетіп дамытса, менің ойымша басқаша бір нақышта, басқа бір өзгерістер де болатын секілді. Жалпы көбінесе айтатын спортшыларға, жалпы спорт пен туризмді қазір мен ұшықтырып жатырмын ғой, енді былай айтқанда бір біріне тұспа тұс байланысты ғой бұлар. Спорттан көбінесе осы жерден энергия алып, кислород алып, осы таудан ары қарай өзінің елінің намысын қорғай берсе деген ойдамын. Ал туризмде дамып жүрген туристерге өлкемізді жақсы көрсетіп, басқа нақышта қаратып, осы туризмді өзіміздің елімізге инвестиция салса дегенімді, сондай бір елдің намысы қой, бір елдің бір жаны жанашитын бір жігіттер болса дегенмін.